Елімізде цирк артистерін даярлайтын жоғары оқу орындары жоқ. Салдарынан бұл салада білікті мамандар жетіспейді. Осы олқылықтарды ретке келтіру үшін Білім және ғылым министрлігі үкіметке ұсыныс жасаса дейді Шымкенттегі оңтүстік цирк мемлекеттік коммуналдық қазыналық кәсіпорын қызметкерлері. Құрылғыны дөңгелетіп, жіппен ұршықша иірген Шафкаттың оңтүстік циркте қызмет еткеніне 2 жылдан асқан. Оның негізгі мамандығы акробат. Өз көрермендерін жаңа қойылымдарымен тәнті еткісі келетінін жасырмайды. Жас әртіс Алматыдағы Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжін тәмамдаған. Енді жоғары оқу орнында білімімді жетілдірсем деген арманын да жеткізді. Өкінішке орай біздің елімізде цирк әртістерін дайындайтын университет, жоғары оқу білімдері жоқ. Son nesnen biz kasaldarından osunday biz jaz cirk artistleri özünün kasibi dengeyin jogortkısı kelgenengin profesionalna damıyıp almayatır da sodan. Мұнда цирк жастарының дені колледж бітіргендер, жоғары білімділер жоқтың қасы екендігін оңтүстік цирк директоры Арман Әлиев те мойындайды. Сондықтан да көптеген жастардың бізге қызмет етуден қашатыны рас дейді ол. Колледжге кетемін. А оны менен жоғарғы оқу орнын бітірген диплом болып есептелмейді. Айлық жалақылары біздің әртістердің аз мөлшерде болады. Сол үшін көп мамандарды ұстап тұру өте қиын. Ал егер де Қазақстанда Жүргенов атындағы өнер академиясының жанынан ба, немесе Астанадағы Шабыт өнер университетінің жанынан ба, осы цирк әртістерін дайындайтын, цирк мамандарын дайындайтын бір факультет ашылса екен деген бір үлкен арман бар. Қазір оңтүстік цирктегі әртістердің дені дене шынықтыру мамандығын бітірген жастар мен брейк-данс бишілері, яғни мамандарды өз күшімізбен дайындап жатырмыз дейді өнер ошағындағылар. Десе де елімізде аңдармен жұмыс істейтін мамандар аса тапшы. Дрессировщиктерді Қазақстандағы ешбір оқу орны дайындамайды. Ол тек атадан балаға қалатын кәсіп екен. Цирк әртістері кәсіби деңгейін арттыру үшін бірнеше айын сарп етіп, аянбай еңбек етеді. Мардымсыз жалақымыз тер төгіп еткен еңбегімізге сай емес дейді. Жалақының мөлшері білім деңгейіне тығыз байланысты болғандықтан, арнаулы оқу орнын бітірген өнерпаздар жоғары білім алғысы келетіндіктерін, алайда елімізде мұндай оқу орындарының жоқтығын айтады. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-арна, Шымкент.